волейболдан қазақстан әйелдер құрамасының бас бапкері болып вячеслав шапран тағайындалды ол келісім шарт аяқталған в александр гутерді алмастырды бас жаттықтырушы қазірден бастап қызметіне кірісіп кетті Үйткені биыл біздің команда төрт байрақты бәсекеде ел намысын қорғайды мамыр айында волейболшыларымыз жапонияда өтетін рио олимпиадасына іріктеу турниріне қатысады сонымен қатар маусым айында алматыда жалауы желбірейтін төрттік финалы сайысында бақ сынаса қыркүйекте азия біріншілігінде сынға түседі сондай ақ жерлестеріміз 2018 мың жылы өтетін әлем чемпионатының іріктеу кезеңінде өнер көрсетеді